Елде тіркелген қылмыстың 3% солтүстік Қазақстан облысында жасалады. Негізі өңірдегі криминогендік жағдай тұрақты. 8 жылды сүзіп қарайтын болса, қылмыс саны төмендеп келеді дейді тәртіп сақшылары. Ауру қалса да әдет қалмайды демекші, қоғам арыла алмай келе жатқан мәселе маскүнемдік. Өткен жылы маскүйде жасалған 700-ге жуық қылмыс тіркеліпті. Ол бүкіл көлемнің 27%-ын алады. Кісі өліміне қатысты 29 оқиғаның 26-сы ішімдік ішудің салдары. Облыс бойынша араққа жақын 3000-ға жуық адам полиция қызметкерлерінің есебінен дедір. Өткен жылы 200-ден астамы мәжбүрлі емдеуге жіберілген. Қазіргі уақытта киберқылмыспен күрес мәселесі де өзекті. Облыста 2022 жылдың қорытындысы бойынша алаяқтық саны 11.7%-ға артып отыр. Жүргізілген талдау интернет алаяқтықтың басым бөлігі келесі тәсілдермен жасалатынын көрсетті. Банкті қоңырау шалу арқылы 291 факті, OLX платформасында тауарға тапсырыс беру немесе сату жолымен 183 факті, займ ресімдеу арқылы 131 факті. Өткен жылы алаяқтар облыс тұрғындарынан 537 миллион теңгеден астам ақша жымқырған. Алаяқтық істі ашу оңай емес. Өйткені қылмыскердің өзі шетелде отыруы мүмкін. Тіркелген алаяқтық істің біреуі ғана әшкереленеді екен. Осы ретте полиция қызметкерлері профилактикалық шараларға ден қойып жатыр. Қандай да бір қаржылық операция орындау барысында асықпау қажет дейді және ақпаратты ешкімге бермеу керек. Өңірде мал ұрлығы азайған, тіпті 30%-ға төмендепті. Қаңғырған мал көп, жолда солардың кенер шығып қалуынан 40-қа жуық жол көлік оқиғасы болған. Жалпы алғанда жолда болған апат саны 400-ге жуықтайды. 48 адам қаза тауып, 500-ден астамы жарақат алған. Айдын Қабдулдинов жол қауіпсіздігіне мән беру қажет дейді. Сондай-ақ ол сөзінде мемлекет басшысы жүктеген міндеттерге тоқталып өтті. Қазір еліміз дамудың жаңа кезеңінде тұр. Мемлекет басшысы әділетті Қазақстанды құру бағытында бастамашылық жасады. Елімізде барлық негізгі салаларды жаңғырту басталды. Қоғам мен мемлекет арасында ашық және сенім қарым-қатынас моделі құрылуда. Тікелей эфир барысында полиция департаментінің бастығы тұрғындардан келіп түскен сұрақтарға жауап берді. Гүлден Сембаева облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.